Назарларыңызды жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла және Сурда аудармашы, әртпесім Самалжан Темір. Мәжілістегі Нұротан фракциясының депутаттары қоғамдағы өзекті мәселелерді назардан тыс қалдырмай белсенді жұмыс істегендері жөн. Партия мүшелерімен және депутаттармен жиналыс өткізген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Партия жетекшісі фракция жұмысы кезінде келісім тәртібін қиындатпай, бюрократиядан аулақ болуды тапсырды. Жиында 100 нақты қадам ұлт жоспары мен партияның Қазақстан 2021 бірлік, тұрақтылық, жасампаздық бағдарламасының орындалу барысы талқыланды. Осы орайда елбасы партия мүшелері халықты толғантқан проблемаларды шешуге баса назар аударып, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың төңірегінде топтасуы тиіс деді. Сонда ақ партияның бағдарламалар нәтижесінде қол жеткізілген жетістіктердің мол екенін айтты. 3,5 жыл ішінде 430 000 жұмыс орны ашылып, 3 000 шақырымға жуық жол салынған. Жиын соңында елбасы сайлау алды бағдарламада айтылған мақсат міндеттер үкіметтің 5 жылдық жұмыс жоспарына енгізілуі тиіс деді. Жамбыл облысында әлеуметтік маңызы бар азық-түліктердің бағасы шарықтап тұр. Әсіресе ет пен күріштің құны ерекше қымбаттап кеткен. Жергілікті жұрт баға бұрынғыдай 10 теңгелеп емес, 100 теңгелеп өсетін болды деп дабыл қағып жатыр. Осындайда нарыққа бақылау жасап жөнге келтіруге жауапты өңірлік департамент биылдыққа бірде бір талдау жасамаған. Ал өңірдің әлеуметтік тұрақтандыру қорында ұн жоқ. Мамандар солтүстік өңірлерден арзан ұн іздеп жатыр. Бағаның күрт өсу себебін өңірдегі тілшіміз зерттеп көрді. Нені ет іздейсіз? Жылқының етін іздеймін. Баға қандай болып тұр қазір? Баға қымбат, конечно. Қой етінің 1800-ге дейін бар. Жылқы еті. Жылқы еті былтыр мысалға 1700-ден болатын. Қазір 2300-2500-ге дейін көтеріліп кетті. Бұл не деген сұмдық мысалға? Таразда әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасы тұрақталар емес. Базарлар мен дүкен сөрелерінде ет пен күріш қымбаттап, ұнның құны 1000 теңгеге дейін көтерілген. Қалтаға түскен салмақта қарапайым тұрғындар ғана емес, сатушылардың өздері де сезініп отыр. Базарда мал қымбат. Мал қымбат болған күн жаңағы қасапшылар қымбат аламайды. Әр мал жоқ болған күн мына жердің бәрі айтса тола етін. Ет жоқ болады бұл аптада. Кешегі базарда мал ала алмадық деп айтып атыр. Жұрт мал бағасының күрт өсуін еттің экспортқа көптеп кетіп жатқандығымен байланыстырады. Ал күріштің көтерілуі өткен жылдың екінші жартысында басталып, 29%-ке дейін өскен. Қазір кейбір сауда орындарында күріштің құны 350-ден бастап 800 теңгеге дейін барады. Жедел ақпарат бойынша Өзбекстан елдерінде негізгі тұтынатын күрішті өндіруші де болып саналатын Өзбекстан елі бұл күріштің өндіріс көлемі төмендеген жөнінде ақпарат келді бізге. Бірақ алайда түгел күрішті тұрақтандырамыз деп айта алмаймыз. Біздің тұрақтандыру қорының оған мүмкіндігі шектеулі. Азық-түлік бағасы құбылса, іске тұрақтандыру қоры тікелей араласуы тиіс. Алайда қазір қажетті 19 әлеуметтік маңызы бар тауардың бәрі бірдей түгел емес. Сиыр етінің қоры 1-7 тоннаға дейін азайып, ұн таусылған. Қазір мамандар солтүстік Қазақстан, Қостанай сияқты астықты өңірлерде арзан ұн іздеп тентіреп жүр. Білмеймін, балалар жүреді енді аралап көреді енді қалай болатынын. Енді арзанын тапса или бидай тапса, может, көреміз енді қалай болатынын. Білмеймін, айта алмаймын ештеңке деп. Ешкім прогноз білмейді қалай болатынын. Демек, нан бағасы кезекті рет құбылуы мүмкін. Бағаны реттейтін тағы бір тетіктің бірі бәсекелестікті қорғау және дамыту комитетінің облыстық департаменті. Құзырлы мекеме қызметкерлері биылдыққа аталған азық-түлік нарығына бір ретте талдау жасамаған. Зерттеп тексеру үшін не мемлекеттік органдардан, не тұрғындардан шағым түсуі тиіс көрінеді. Айтуларынша, баға шарықтаған шақта бірде бір адам келіп арызданбапты. Жергілікті атқарушы органдар 19 әлеуметтік маңызы бар тауарларға рұқсат етілген шекті баға белгілемеген. Оның үстіне кәсіпкерлік кодекс бойынша әлеуметтік маңызы бар тауарларға мониторинг жасалмайды. Біз ресми арыз шағымсыз өздігімізден талдау жасай алмаймыз. Бүгінгі күнге дейін көмір жанар жағармай нарығы мен домофон қызметіне қатысты талдау жүргізілді. Жүргізілген мониторингтен шағын статистика келтірейік. Жамбыл облысының халқы жылына 7000 тоннада ет жейді екен. Ал облыста жылына шығарылатын еттің көлемі 29000 тонна. Бұл өңір сұранысын 160%-ке артығымен қамтуға жеткілікті. Оған қоса әлеуметтік маңызы бар тауарлардың 85%-ы жергілікті жерде өндіріледі. Бірақ сонда да өңірде баға тұрақсыз. Бұл бағаларын көбісі өндірушіден көтерілуіне байланысты. Біз сауда орындарына оны шекті мәнді белгілеу бойынша комиссия ұсыныс қарастырмады. Талдау жасады. Экспорттың шығылатқан көлемі біздегі мынау бір малдың тапшылығына әкеледі деген негіз жоқ.
Бұл тек қана біздің қазір өзіндік құны, мал, бордақы малды, сойуға жарамды малды қазір өсірудің құны, жемшөптің құны бұл әсерін береді. Алдағы уақытта 19 әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын реттеуге қатысты тұрақтандыру қорына біршама еркіндік берілуі мүмкін. Яғни қор баға шарықтаған кезеңде комиссия шешімін күтпестен өз бетінше әрекет ете алады. Бұл тауарды құны арзан кезінде алып қалуға мүмкіндік береді. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Елорда жол көлік оқиғасы көбейген, өткен жылы 300-ден астам жол апаты тіркелсе, биыл 400-ден асып кетті. Сомдығы сол 543 адам түрлі жарақат алып, 23 адам қайтыс болды. Балалардың қатысуымен болатын апаттарда азаймай тұр. Жыл басынан бері 5 бүлдіршін жол үстінде көз жұмды, 80-ден астам бала жарақаттанып ауруханаға түсті. Нұрсұлтан қалалық полиция департаменті жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында 30-дан астам іс-шара мен 15 ірі акция ұйымдастырған. Онда ата-аналар мен балаларға түрлі кеңес беріліп, алдын алу шаралар айтылды. Десек те, балалармен жұмысты әлі де күшейту керек. Мысалы, елордада 30 жас өспірімдер ісі жөніндегі инспектор жетіспейді. Қазір бос орындарға қызметкер тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, бүгін қалада тағы бір акция басталды. Жолда қабылдау шарасы кезінде кез келген тұрғын өзін мазалаған сауалға жауап ала алады. Қазіргі таңда балалар жиі жол көлік оқиғасына түседі. Оның түсу себебі салдары балалар жол көлік жол қозғалысы ережелерінің барлығына бірдей тең екені, баршамызға ортақ екендігі, оның талаптарын бәріміз орындау керек екенін мойындай бермеуінде. Екіншіден, баланың көшедегі іс-қимылы, жүріс-тұрысы ол ата-аналардың көргенін ата-аналарынан қайталайды. Көбінесе балалар айтқанға емес, өзінің көзімен көргенге көбірек көңіл бөледі. Қызылордада баласын құтқармақ болған әкені автобус қағып өлтірді. Оқиға Абай және Алтынсарин көшелерінің қиылысында болды. Облыстық полиция департаментінің мәліметі бойынша 4 жасар бала жол үстіне белгіленбеген жерден жүгіріп шыққан. Артынша әкесі баласын құтқаруға ұмтылған кезде оларды қоғамдық көлік қағып кетті. Ер адам оқиға орнында қаза тапқан, ал бүлдіршін облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Автокөлік жүргізушісі оқу орнында анықталып, сараптамалар тағайындалды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345 бабымен 3-ші бөлігімен сотқа дейін тергеп тексеру жүргізілуде. Оқиғаның мән-жайлары анықталады. Балаға операция жасалған, қазір ол реанимация бөлімінде жатыр, жағдай өте ауыр. Ал автобус жүргізушісіне ешқайда кетпеу туралы қолхат негізінде бұл тартпау шарасы қолданылған. Атырау облыстық перзентханасындағы дау-дамайдан кейін денсаулық басқармасының басшысы Мәншүк Аймұрзиева өз еркімен қызметінен кетті. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігінің баспасөз қызметі түсінік берді. Қазір облыстық денсаулық сақтау басқармасы тарапынан барлық нормаларды талапқа сәйкестендіру бағытында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Перзентхана жұмысына және өз міндетіне салғырттықпен қараған кінәлілердің барлығына қатаң шара қолданылады. Сонымен қатар денсаулық сақтау саласына жетекшілік ететін облыс әкімінің бірінші орынбасарына да бүгін қатаң сөгіс берілді. Руководитель управления здравоохранения покинул должность. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы қызметінен кетті. Облыс әкімдігі денсаулық сақтау саласына айрықша назар аударып келеді. Жыл сайын дәрігерлердің қажеттіліктеріне қаражат бөлініп, қаржыландыру мөлшері артып отыр. Перзентханалар мен ауруханалардың, медициналық ұйымдардың жұмыстарына толық қолдау көрсетілуде. Болған жағдайда тексеру шаралары салаға жауапты мекеме басшыларының жіті назарында болады. Қызылша ауруынан Қазақстанда соңғы бір жылда 19 адам қайтыс болды. Соның ішінде 17 бала осы дерттен көз жұмған. Олардың барлығы да екпе алмаған болып шықты. Бұл туралы бүгін еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Өткен 9 айда 10896 адамнан қызылша белгілері анықталған. Олардың басым бөлігі балалар. Бекшин ел арасында егуге қарсы ақпарат жүріп жатқанында тілге тиек етті. Екпенің тиімділігіне сенбейтін және діни көзқарасын алға тартатын ата-аналар көп кездеседі, дейді Бекшин. Бірақ олармен жеке-жеке жұмыс істеудің нәтижесінде бұл көрсеткіш төмендеген. Қазір әлем бойынша қызылша ауру өршіп барады. Сондықтан елімізде сәуір айынан бастап қызылшаға қарсы егу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінде 9 айлық нәрестеден бастап 20-29 жасқа дейінгі 700 мыңға тарта адам екпеден өтті. Жандарбек Бекшин биыл Қазақстан аумағында ешқашан кездеспеген вирустың жаңа екі түрі анықталғанын да мәлімдеді. Бас санитар жұртты қауіпті індеттен сақ болу үшін екпе алуға шақырады.
қызылшаның өршуінің себебі, бәріңіз білесіздер, осы біздің қоғамымызда вакцинациядан өтпеген адамдардың саны көбейіп бара жатыр. Қоғамдық иммунитет азайып бара жатыр. Соған байланысты ауруда көбейіп бара жатыр. 42 айында тағда 2 миллион доза алып, қазір осы 20-29 аралығындағы біздің азаматтарды егіп атырмыз. Қазір таңда 700-ге мың адам егілді. Наурыз айымен салыстырсақ, 42 айында қызылша ауруы 7 есе төмендеді. Міне, тағы бір егудің тиімділігін айтқым келеді. Ұлыбритания премьер-министрі Борис Джонсон Еуроодақпен Брексит бойынша ортақ мәмілеге келгенін баяндады. Еуроодақ өкілдері бұл ақпаратты растап отыр, бірақ Ұлыбританияның қауымдар палатасындағы ішкі келіспеушіліктер басылар емес. Тақырыпта лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Борис Джонсон келіссөзден кейін әркімнің қолын алуға асықты. Германия канцлері Ангела Меркельмен және Франция президенті Эммануэль Макронмен сөйлесуге де уақыт тапты. Жүзі бал-бұл жайнайды. Ендігі арманы да анық. Борис Джонсон сенбі күні өтетін парламенттің кезектен тыс сессиясында көпшіліктің қолдауына ие болуды аңсайды. Халық сайлаған депутаттар, менің әріптестерім Вестминстерде жиналып Брексит бойынша келісімді еш кедергісіз жүзеге асырады деп үміттенем. Біз ендігі жерде денсаулық сақтау жүйесін жақсартуға, полицейлер санын 20 мыңға дейін көбейту, ең төменгі күнкөріс деңгейін арттыру сияқты Ұлыбритания халқының мұң мұқтажын күйттеуіміз керек. Британиялықтар болса ұзаққа созылған Брекситтен шаршыса керек, Еуроодақ құрамынан тезірек кеткенді қалайды. Біз қазір шыққымыз келеді. Біз Еуроодақпен бірге болғымыз келмейді. Біз тәуелсіздігімізді қайтарғымыз келеді. Бізді Брюссель басқарғанын қаламаймыз. Қисынға сүйенсек, 650 мүшесі бар парламентте Джонсонның қолдаушылары аз. Ол кемінде 318 дауыс жинауы керек. Жаңа келісімді қолдамайтындардың қатарында Солтүстік Ирландияның демократиялық юнионистік партиясы бар. Олардың еншісінде шешуші 10 дауыс. Айта кетейік, парламент бұрынғы премьер-министр Тереза Мэй ұсынған келісімді 3 рет кері қайтарды. Еуроодақ құрамынан ресми түрде шығуға бар жоғы 2 апта қалғанда Борис Джонсонның да сағысын басына ешкім кепілдік бере алмайды. Сондықтан ымырасыз Брекситтің тіпті одан қалды жаңа референдумның да болуы әбден мүмкін. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Отандық деректі және көркем хикаялар шетелде көрсетіледі. Хабар агенттігі қатысқан теле және кино өнімдер саласындағы ауқымды көрменің қорытындысы осындай. Одан бөлек телевизия саласындағы шетелдік мамандармен ортақ жоба жүзеге асырылатын болды. Францияда өткен халықаралық MIPCOM аудиовизуалды көрмесінің қорытындысы келесі бейне материалда. 8K форматындағы алғашқы көрсетілімдер, әлемдік киноалыптардың жаңа туындылары, тұсаукесерлер. Дәл осы нарыққа хабар агенттігі толыққанды ойыншы ретінде осымен 3-ші мәрте қатысып отыр. Оған дейін қазақстандық телеарналар көрмеге тек сатып алушы ретінде келетін. Ал бүгінде хабар өз өндірген туындыларын да ұсынды. Бұл сапар өте жемісті болды. Қазақстандық арналардың осындай ауқымды шараларға қатысуы өте маңызды. Менің ойымша көрмедегі отандық өнімдердің барлығын бір стендке біріктіру керек. Өйткені Қазақстан, хабар агенттігі деген жазуларға назар аударғандар көп. Көбісі контентке қызығушылық танытты. Хабар агенттігі 4 күн ішінде 10-нан астам келіссөздер өткізді. Қорытындысы бойынша отандық өнімдерді сатып, шетелдік туындылар алынды. Сондай-ақ жаңа жоба түсіру үшін серіктестіктер орнатылмақ. Нұрсұлтанда өткен халықаралық көрме кезінде алғаш рет Қазақстанда болып едім. Онда Францияның павильонында қызмет еттім. Еліңіздің астанасы, мәдениеті, дәстүрлері ұнағаны соншалық қайта барым келіп жүр. Ол үшін француздық арнамен бірге түсіретін жоба алып бармақпын. Жаңа жібек жолы туралы тың дүние дайындамақпыз. Жаңа жібек жолы туралы бағдарламаны авторлар Арте телеарнасынан көрсетуді жоспарлап отыр. Бұл мәдениетке бағытталған Еуропадағы ең ауқымдарына. Сондай хабар агенттігінің қазақ ТВ арнасы енді Армения көрермендеріне жол тартпақ. Жалпы қазақстандық телеөнімдерге оңтүстік шығыс Азия елдері, Пәкістан және Италия аса қызығушылық танытқанын айта кетейік. Жансұлу Дүйсенәлі, Әлия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, хабар 24, Франция.
Павлодарда сал ауруына шалдыққан бүлдіршіндерді оңалтуға арналған тағы бір орталық ашылды. Жаңа ғимарат ерекше балаларды емдеуге қажетті заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Ең бастысы мүмкіндігі шектеулі балалар бұрынғыда кезек күтпейді, өйткені қосымша 48 орын ашылып отыр. Ертіс өңірінде ерекше балалардың саны 2500-нан асады. Олардың шамамен 500-ге жуығының бел омыртқасы зақымданған. Ондай науқастарға сауықтыру шаралары үздіксіз жүргізілуі қажет екен. Сапура Төлеубаева сал ауруына душар болған немересін 3 жасынан бері емдетіп келеді. Бүгінде жасы 13-ке толған Әлішер Аманолланың жағдайы жақсарған, ал жаңа орталық жаңа мүмкіндіктерге жол ашты. Бассейні бар, парафіні бар, физия бар, ЛФК-сы бар, ән сабағы бар. Еңбек сабағы бүкіл кеңейінен кеңейіп жатыр. Әртүрлі, әрт жан жағынан. Бүкіл процедураны алады. Бұлымдың жағдайдан азда болатын, қазір енді кеңнен кеңейіп жатыр орталығымыз. Өте қуаныштымыз. Жергілікті атқарушы билік өкілдері ерекше балаларды барынша қамқорлыққа аламыз деп отыр. Мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс істейтін мамандарға да қолдау көрсетілмек. Топтар көбірек ашылады. Содан кейін балалардың кезекте тұру мәселесі шешіледі. Біз қазіргі таңда 62 баламен жылына 180 балаға жуық баланы оңалтуға өткізсек, қазір қосымша орынмен 48 орынды қосқанда 110 баланы қамтимыз. Жылына 300 адамға дейін оңалтудан өткізуге дайынбыз. Қосымша ғимаратты қалпына келтірумен материалдық жабдықтарға 100 миллион теңге көлемінде қаржы жұмсалған, ал емдеу мекемесінің балаларды сауықтыру мүмкіндігі 2 есеге артты. Көптен үміттен жүрді осындай орталық қашан ашылады. Енді өздері де жұмысқа шыға алады. Одан кейін қазір 90 адамында жұмыс істесе, қазір 120 адам жұмыс істейді, бір-бірімен араласады, бір-бірінен балалар үйіне жаңа қандай тақпақтар айтып жатыр, қандай өлең айтып жатыр, көңілдері жақсы. Барлығы жағдай жасалған. Мемлекет басшысы халыққа жолдауында әлеуметтік салаға басымдық берген болатын. Сал ауруына шалдыққан балаларды оңалту орталықтарының санын арттыру міндетін қойды. Ертіс өңірінде осы бағыттағы жұмыстар жалғасып жатыр. Жылдың аяғына дейін өңірде 2 бірдей студенттік жатақхана мен заманауи жабдықталған онкологиялық диспансердің құрылысы аяқталады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Миницкий, хабар 24, Павлодардан. Елімізге еңбегі сіңген қайраткер, Парасат орденінің егері, жазушы, драматург Рахымжан Отарбаевтың қос кітабының тұсаукесері өтті. Шыңғысханның көз жасы және «И был я подобием твоим» атты шығармалар Қазақстанның Ресейдегі елшілігі қолдауы мен Мәскеулік Шығыс Экспресс баспасынан шықты. Презентацияға белгілі ақын жазушылар, театр мен әдебиет сыншылары және мәдени қайраткерлер қатысты. Ал әдебиет танушы Гүлзада Ниетқалиева жазушының шығармашылығына арналған зерттеу кітабын таныстырып, келушілер назарына фото көрме мен сахналық қойылымдар ұсынды. Еске салайық, Рахымжан Отарбаевтың басқа да еңбектері шет тілдеріне аударылған, оның ішінде Сұлтан Бейбарыс, Сырым Батыр, Мұстафа Шоқай, Нұржауған ғұмыр, Нашақор жайлы новелла және бас шығармалары театрларда сахналанды. Рахымжан Отарбаевтың бүгінгі кітабының тұсау кесер кесу рәсіміне қатысқалы. Енді Атырау өңірі бұл ұлылар мен ұлықтардың мекені. Ал Рахымжанның өзінің туған жері бұл Құрманғазы Динаның, Әбу Сәрсенбаевтың, Хиуаз Доспанованың, міне осындай Жұмекен Нәжімеденовтің мекені осы Рахымжанның табанының тиген жері осы кісілерімнің ғұмыры мен өмірімен тікелей байланысты. Елордада үздік құтқарушылар марапатталды. Кәсіби мереке қарсаңында салаға еңбегі сіңген 15 қызметкерге арнайы төсбелгі берілді. Арасында бірінші дәрежелі құтқарушы және еңбегері төсбелгісімен марапатталғандары бар. Салтанатты шарада ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев сөз сөйлеп, құтқарушыларға мол сенім артылғанын айтты. Жалпы республика бойынша 400-ден аса маманға осындай сыйы құрмет көрсетілді. Олардың арасында ардагерлер де бар. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.